Алматыда 1500-ге жуық адамға тегін заңгерлік көмек көрсетілді. Халық заңгер республикалық акциясының мақсаты азаматтардың құқықтық сауаттылығын арттыру. Мемлекеттік қызметкерлер, адвокаттар мен заңгерлер тұрғындардың сан түрлі сұрақтарына жауап берді. Іс-шара сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің закон кезет порталының параграф ақпараттық жүйесінің және әділет министрлігінің қолдауымен өтті. Заңгер көмегіне жүгінушілер көп. Арасында тұрмыс төмен отбасылар, жетім-жесірлер, жастар мен өзгеде көмекке мұқтар жандар бар. Олар баспана алу, коммуналдық шаруашылықта туындайтын түсінбеушіліктер, салық және әлеуметтік төлемдер жөніндегі сұрақтарын қойды. 40-тан астам мемлекеттік мекеме мен 100-ден астам білікті заңгер барлық сұрақтарды қарастырып, кеңес берді. Сұрақ біздің қызметке байланысты болса, біз өзіміздің тікелей бақылауымызға аламыз. Кейбір кезде көбінесе сұрақтарына жергілікті әкімшіліктерге байланысты, полиция қызметіне байланысты сол ведомствоға арыздарын жолдап, кейіннен бақылауға алынып, ақпарат жолданады. Халық заңгері акциясын өткізу дәстүрге айналды. 2016 жылдан бері науқанға 8000-ден астам сарапшы, мемлекеттік мекеме қызметкері, заңгер қатысты. Осы күнге дейін 165 мыңнан астам азаматқа құқықтық көмек көрсетілген. Бұл іс-шара еліміздің ірі қалаларымен бірге Шалғайдағы 200-ге жуық елді мекенде өтті. Заң бәріне ортақ акция аясында ауыл тұрғындары да құқықтық көмек алып жатыр. Биыл су тасқыны болған елді мекендерді қамтуға тырыстық. Кез келген азамат еліміздің ең үздік заңгерлерінен тегін қажетті консультация ала алады. Олардың арасында белгілі адвокаттар, нотариус, прокурор, тергеушілер мен сот орындаушылар бар. Жалпы іс-шара барысында 1500-ге жуық тұрғынға құқықтық көмек көрсетілді. Алмас Садуақас, Валентин Лобанов, 24 KZ, Алматы.